желтоқсанның 12 мен 14 аралығында Астанадағы Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында қазақ күресінен әлем чемпионаты өтті. Дүбірлі додаға әлемнің 40-қа жуық мемлекетінен 350 палуан қатысты. 350 спортшының ішінен оқ бойы озып шыққан жерлесіміз Ақылбек Аманұлы әлем чемпионы атанды. Туған жеріне оралған чемпионды әуежайдан әріптестеріміз күтіп алған еді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазақ күресінен өткен чемпионатта еліміздің намысын қорғаған Ақылбек Аманұлы жауырын жерге тегізбеді. 50 келі салмақ дәрежесінде барлық қарсыластарынан басып түскен ол әлем чемпионы атағына ие болды. Сайысқа 4 белдесу бердім. Қазақ бірінші белдесуде бос болдым, екінші белдесуде өзіміздің қазақ балуанымен, үшінші жартылай финалда грузин балуанымен және ақтықсында үндік балуанымен күрестім. Бағдарлама бойынша жасөспірімдер мен жастар 5 салмақ дәрежесінде, ал ересектер 12 салмақ дәрежесінде белдескен. Қазақстан бойынша жасөспірімдерден 5 адам, жастардан 5 спортшы, ересектерден 8 адам қатысқан. Сайыс қорытындысы бойынша ұлттық құрама өкілдері ел қоржынына 15 алтын медаль түсірді. Біздің облысымыз қазақ күрес тарихында ең алғашқы әлем чемпионатының алтын медалі. Астанада UFC халықаралық күрес түрлер қауымдасын бекітілген ережесі мен бекітілген UFC күрес түрлеріне бір жерде өтті. Қазақстан бойынша жасөспірімдерден 5 адам, жастардан 5 адам, ересектерден 8 адам қысқартылған, бір-біріне сәйкестірілген салмақ дәрежелері дейді, солай өтті. Естеріңізге сала кетейік, биыл Ақылбек Аманұлы Шымкент қаласында жасөспірімдер арасында өткен қазақ күресінен ел чемпионаты атанған еді. Одан кейін қазақ күресінің әлем чемпионатына жолдама алды. Кіші 2-ші класстан бастап дзюдо күресімен айналысып бастады, содан кейін уже қазақ күресіне ауысты. Екеуі де күрес болғаннан кейін сол күреспен айналысып алды. Дзюдо күресінен ол жаңағы спорт шеберіне үміткер, тоже халықаралық жаңағы республикалық облыстық жарыстардың жеңімпаз жүлдегері. Қазақ күресінен былтырғы Чемпионат қаласында өткен Қазақстан Республикасы чемпионатының жеңімпазы болды. Содан осылай әлем чемпионатына алтын күресімізде жолдама алды да. Міне енді қазіргі уақытта әлем чемпионатында күресіп алтын медаль бұйырды. Әуежайдан күтіп алғандардың бірі көк байрағымызды көкке желбіреткен спортшыға ат мінгізіп, алдағы уақытта да ел атын асқақтата беруін тіледі. Гүлбану Ғарифолаева, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.